енді егер де бір техникамен бөліскім келіп тұр, осында егер де сіз мысалы кітапты оқып жатқан кезде кітапты тек қана көріп қана қоймай, иә, сіз ол кітапты оқисыз, иә, сонда көресіз ол кітапты, көресіз, одан кейін оны оқисыз, то есть дауыстап оқисыз. Когда вы читаете вслух, ішіңізден оқымаңыз кітапты, орыс тілінде болса, иә, оны қарайсыз, қай сөз қалай жазылып тұр, оны дыбыстап айтасыз, және де оны естуіңізге де болады. Мысалы аудиокнига бар ғой, и сосын немесе өзіңіздің айтқаныңызды естисіз, және де соны жазып аласыз. Сол кезде сіздің миыңыз максимально жұмыс жасап, және сізге максимально миыңызда қалады осы жасап жатқан әрекетіңіз. Иә, сондықтан да егер де сіз орыс тілін үйреніп бастаған болсаңыз, бір кітапты алыңыз, иә, мысалы любой кітап болуы мүмкін, орыс тіліндегі кітапты аласыз, оны көресіз, қарайсыз, оқисыз, дауыстап оқыған кезде сіз оны естисіз, және де сразу сол мезде жазып алыңыз. Сол кезде сіз өте жақсы қабылдайсыз бүкіл ақпаратты орыс тіліндегі. Бұл техникалар біздің осы кемелеу методикасында жинақталған. Бұл тек қана бір ғана техниканы мен сіздерге айттым, қалған техникалардың барлығын біз курс барысында қолданамыз. Жалпы кемелеу методикасы түсінікті болып жатыр. Хорошо, жақсы. Кемелеу методикасы 5 жасар баладан бастап 60 жасқа дейінгілерге көмектеседі және нәтижеге жеткізеді. Бұл жерде словар жаттаудың қажеті жоқ. Бұл методикамен орыс тілін үйрену үшін күніне 30 минут уақытыңызды арнасаңыз жеткілікті. Бұл методикамен 18 мың адам, 18 мың студент, иә, біздің студенттеріміз орыс тілін оңай жолмен аз уақытта үйреніп шықты. Бар болған 8 аптада гарантированно сіз нәтижеге жетесіз. Методика ең білікті мамандармен, докторлармен көмегімен жасалынған, және бұл ай сайын жаңартылып отырады. Бұл методика. Осы методикамен нәтижеге жеткен студенттеріміз өте көп. Мысалы, отзывы наших студентов. Слышно вам? Есть ли тюрьма? Короткое время научили меня красиво говорить, грамотно писать. Мама! Врачи. Если ты ма. Я хочу поблагодарить команду «Русский». Когда я вступила в онлайн-группу, у меня была цель учить грамматику русского языка, хорошо разговаривать. Я достигла своей цели. В этом мне помогли девочки Шахзада и жена. Я за это благодарна. Мне помогла изучить грамматику жена. Она всегда дала задания. Я выполняла. Проверяла. Значит, Мипаева, спасибо вам большое за такой отличный урок. Я хорошо учу русский язык с вашей помощью. Мне все ваши уроки понравились, они все очень интересные и легкие. Спасибо вам всем, что вы все обучаете русскому языку. И я много чему научилась за эти дни. Спасибо вам большое.
Естілді ғой, иә? Біздің студенттеріміздің нәтижесі, біз оған өте қатты қуанамыз және де мақтанамыз деп айтсам да болады. Хочу. Бұл Әсем, менде бір жарым айда группа мен топта оқыған студент. Бұл кісіге жеке сабақ өтілген жоқ, топта оқыды, соның өзінде өте күшті нәтижеге жетіп отыр. Хочу выразить слово огромной благодарности нашему куратору Динаре Бахтиаровне. Спасибо вам за ваш труд. За то, что изо дня в день вы каждому из обучающихся подарили часть своего сердца. Вы дали нам знания, поделились своим опытом и уделяли свое внимание. Спасибо за ваш профессионализм, уникальный подход к каждому. Благодаря вашему безграничному терпению и ответственности я достигла своей цели. Желаю вам здоровья, удачи. Итак, бірінші құпия сөз. Бұл кемел ой деген құпия сөз. Өздеріңізге жазып алыңыздар бір жерге, немесе естеріңізге сақтап алсаңыздар болады. Бұл құпия сөзді мен осы эфирдің соңында сіздерден сұрайтын боламын. И сұраған кезде кім бірінші болып осы чатқа жазады, бірінші құпия сөзді және екінші құпия сөзді сол адамға біз кез келген тілге өзіміздің қосымшамыздан достып береміз. Итак, бірінші құпия сөз бұл кемел ой. Идем дальше. Сабақ қалай, жалпы ұнап жатыр ма сіздерге? Бүгінгі сабақтан не қатты ұнады, қандай жаңа ақпарат алдыңыз? Енді осындай ерекше методикамен оқысаңыз, қандай нәтиже болатын еді, қалай ойлайсыз, төменге жаза кетіңіз. Кемел ой, иә. Бұл кемел ой деген сөзді сабақтың соңында мен айтатын болам, қай кезде осы чатта белсенді және болған сол екі құпия сөзді бірден жазған адамға бір сообщение қылып жазу керек, екі құпия сөзді. Сол адамға беретін боламыз. Да, ұнады дейді. Рахмет. Қалай ойлайсыз, осындай ерекше методикамен қызықты етіліп өтілетін сабақтармен нәтиже жетуге болады ма? Да, сабақ өте түсінікті дейді. Рахмет сізге. Енді қараңыздар, бұл сабақта сіздер алған ақпарат осынша. То есть сіздерге мен бүкіл техникаларымызды, бүкіл қызықты ақпараттарымызды әлі айтқан жоқпын. Я тек қана бір кішкене бөлігін айттым. Ал біздің курсқа қатысатын болсаңыз, қанша ақпарат аласыз? Және оның барлығын сіз білмейсіз қазір. Қазір тек қана кішкентай ғана ақпаратты біліп тұрсыз. Сізді түсіндіресіз. Рахмет. Енді орыс тілін осылай үйренбей жүре берсеңіз не болады? Қалай ойлайсыз? Көп сөзді түсінбей жүре бересіз, иә? Орысша сөздерді акцентпен тіліңіз байланып айтасыз. Орысша сұрақ қойса, жауап беруге қиналып қаласыз. Қоғамдық орындарда ыңғай жағдайға көп қалып қоясыз. Біреуге бір нәрсе айтсаңыз, немесе сұрасаңыз, немесе жазсаңыз, иә? Біреуге бір нәрсе жазып жатамыз ғой. WhatsApp-тан болсын, қате айтып жазып қойдым, қате жазып қойдым ба, дұрыс жаздым ба деп уайымдап отырасыз. Тіпті қате сөйлеп, соны дұрыс деп ойлап жүре беруіңіз де мүмкін. Ойыңызды толық жеткізе алмайсыз, сөйлегенде ыңғайсызданып ұяласыз, сөздерді дұрыс айта алмай, өзіңізге сенімсіз күйде жүре бересіз. Даму және өсу өте қиын болады. Себебі көп деген ақпараттар именно орыс тілінде келеді, иә? Кәсіпте немесе өзіңіздің жұмысыңызда көтере алмайсыз, құжаттарды дұрыс толтыра алмайсыз. Егер оқушы немесе студент болсаңыз, онда орыс тілі пәнінізден бағаңызды көтере алмай жүресіз. Егер де кәсіпте жұмыста мысалы көтерілу керек болатын болса, директор мысалы, иә, руководитель деңгейіне дейін, ол үшін тоже орысша керек болып жатыр. Ал орысша үйреніп алсаңыз не болады? Деңгейіңіз көтеріледі, иә, қатарыңыздың алдында боласыз. Ойыңызды анық жеткізе, самооценкаңыз өседі. Ешкімнен ұялмай, қысылмай еркін сөйлейсіз. Орыс тілінен бағаңызды көтересіз. Оқушы немесе студент болсаңыз, емтихандарды легко и просто дейді, оңай тапсырасыз. Көпшіліктің арасында сенімді сөйлей аласыз, жұмысыңызда көтерілесіз. Орыс тілінде сауатты сөйлеп, сауатты жаза аласыз. Көп адаммен араласа аласыз, иә? Дамисыз. Орыс тіліндегі ақпараттарды оңай аласыз. Кез келген қоғамдық орталарда, кез келген ортада өзіңізді комфортно сезінесіз.
сенімді еркін ұстайсыз өзіңізді. Орыстарды көрсеңіз қашпайсыз. Сіздің осы орайда екі жол бар орыс тілін үйренудегі. Екі жолмен орыс тілін үйрене аласыз. Бірінші жол ол барлығын өзіңіз жасай аласыз, иә, өздігіңнен үйрену деп айтады. Өздігіңізден үйренсеңіз де болады, иә, мен сізге қаншама техникаларымызды айтып жатырмын, иә. Сосын жаңа айттым ғой, мысалы, кітап оқып, немесе интернеттен қарап өзіңіз YouTube-тан қарап оқи берсеңіз болады. Бірақ оның бір кемшіліктері бар. Оны айтып кетпесем де болмайды. Мысалы, біздің курсқа келген адамдар оның алдында өздері үйренбекші болады. Және солардың сөздерін, иә, солардың түсінігінен естіп, біз мынандай ойға келдік. Сіз көп уақытыңызды жоғалтады екен, өзіңіз үйренетін болсаңыз. Өзіңізге нақты қажетті сұрақтарға жауабын ала алмайсыз. Өзіңізден қате үйреніп, фундамент дұрыс қаланбаса, басынан бастап дұрыстап үйрену өте қиын негізі. Ешқандай кері байланыс болмайды ешкімге. Түсіндіріп бермейді, нақты нені үйрену керек екен білмей, керексіз ақпараттарға басыңызды қатырып жүресіз. Қате үйреніп алып, солай сөйлеп жүре беруіңіз де мүмкін. Бастап алып, тастап кете бересіз. Себебі қадағалап, ия, нәтижеге жеткізетін адам болмайды. Ал екінші жолды таңдайтын болсаңыз, біздің қадағалауымызбен, ия, яғни үйрену, арнайы білікті мұғалім деңгейіңізді дұрыс анықтап, деңгейіңізге сай білімді ғана береді. Қатеңізді дұрыстай отырып, оның алдын алады. Нәтижеге жеткенше қадағалап, зуммен бет-бет сабақ өтіп, практика жасап отырасыз. Түсінбеген жерлеріңіз болса, 24/7 мұғаліммен байланыста боласыз. Дұрыс жауап ала аласыз. Бар болғаны 8 аптада. Нақты нәтижеге жетудің дайын схемасын аласыз. Осындай қадағалау мен арқасында орыс тілін 100% гарантиямен оңай әрі тез үйреніп аласыз. Себебі қадағалап, мотивация беріп, қолдап отыр, иә. Мысалы, бұл біздің оқушымыз, 5-ші сынып оқушысы, Зере, жасы 10 жаста. Басында курсқа келмей тұрып, сөздік қоры аз болатын, грамматикалық қателер көп, кейбір сөздер түсінбей, орысша жауап қайтаруға ұялатын. Қазір курстан кейін сөздік қоры жақсарды, көптеген ережелерді біледі, қолданады және тілдік, иә, психологиялық барьерден арылды. Себебі ДШК деген топ бар бізде, именно для школьников, оқушыларға арналған топ, 2 ай білім алды сонда. Сабақтар ойын форматында өтілді, Telegram және Zoom арқылы, және де күнде сөздікпен жұмыс жасады. Зеренің пікірін тыңдап көрейік. Здравствуйте, деда Жума. Баба, спасибо на за радио, потому что вы учили меня, как правильно разговаривать. Я выучила всякие словари. В этом месяце я учила все, что необходимо. Мне очень понравилось. Спасибо вам большое. Продюсерман, вы те же, что селектор? Здравствуйте. Вас на Келингезе? Қателер өте көп болатын. Келесі студентіміз Гүлнара. Акцентпен сөйлейді, ойын жеткізе алмайды, өзі болашақ дәрігер. Және осы мамандық бойынша ғылыми тілде сөздік қор өте аз болды. Және бұл кісіге медициналық словарик бердік. Бізде өте көп сондай рөлдік ойындар ойнадық, пациент, дәрігер секілді. Кино қарап түсінген жеткізіп үйренді. Разговорник дайын күнделікті өмірге қатысты керекті сөйлемдер жаттап, еркін сөйлей бастады. Және де оңай жолмен 3 таблица арқылы грамматиканы үйреніп алды. Нәтижесін осы видеода көрейік. Здравствуйте, меня зовут Гульнар, мне 23 года, я живу в Алмате, я учусь в универе на 7 курс, я по профессии будущий врач, и я посещал курсы Nazar Education русского языка в течение 2 месяцев. Мне понравились курсы и преподаватель очень. Здравствуйте, меня зовут. Сізде біздің студенттеріміз секілді, орыс тілін біздің қадағалауымызбен аз уақытта оңай үйреніп алаласыз. Соны қалайсыз ба? Егер де, если вы хотите вместе с нами, под нашим руководством, изучать русский язык, пожалуйста, напишите «да» в чате. Хотите ли вы изучать русский язык вместе с нами? Я қалаймын дейді.
Все жахсы? Да, отлично. Супер, молодцы. Спасибо за то, что вы такие активные. Хотим, дегенсіз, хотим, деп жазылады. Да, молодцы, замечательно. Я так рада за вас. Осы орайда, мен сіздерге интенсивный курс ұсынам. Бұл практикум курсын ұсынам келіп тұр. Кемелой методикасы арқылы 2 айда орыс тілінде еркін сөйлеп үйрен атты. Бұл курс жалпы, да, конечно, отлично, молодцы. Бұл курс жалпы кімдерге арналған? Орыс тілін мүлдем білмейтін, нөлден бастап үйренгісі келетіндерге, орыс тілін базалық деңгейде білетін. Жалпы біз бұл курсты 3 деңгейге бөлеміз. Нөлдік, базалық және продвинутый, средний уровень. Және орыс тілін базалық деңгейде үйренгіңіз келсе де, бірақ ойын жеткізе алмай, сөйлем құрай алмайтын болсаңыз, орыс тілін жақсы білесіз, сөйлей аласыз, бірақ әлі де грамматиканы дамытқысы келетіндер үшін мектептегі, мысалы, универдегі бағасын түзеткісі келетіндер оқушыларға, студенттерге, курстарға қатысып, бірақ нәтиже шығара алмағандарға, жұмысында көтерілгісі келетіндер үшін, кәсібінде, иә, универде, мектепте, емтиханнан жақсы баға алғысы келетіндер үшін және орыс тілінде еркін сөйлеп, кез келген жерде өзін сенімді ұстағысы келетіндер үшін арналған. Кім осы жерде өзін көре алды? Осы чатқа жазып кетіңіздер. Сразу айтайық, бұл курс кімдерге арналмаған. Орыс тілі маған керек емес деп жалған патриот болатындарға, тек тегін сабақтарға қатысып, білімге ақшасын салғысы келмейтіндерге, иә? Мен бәрін итак білемін дейтіндерге, үнемі біреуден көмек күтіп, еш нәрсе жасамай, жертва болып отыратын адамдарға арналмаған, курсқа қатысып, алып барлығын мұғалімге артып қоятын адамдарға, және барлығын ертеңгі күнге қалдыра беріп, еш қашан жетістікке жете алмайтын арналмаған. Жалпы практикум қалай өтіледі? Арнайы платформада, менікі бар дейді, хорошо, маған керек дейді, өте жақсы, жарайсыздар. Арнайы платформада бізде аптасына 7 рет сабақ болады. Интерактивті видео сабақтар және Zoom арқылы разбор болады. Өткен сабақтар әрдайым сақтаулы тұрады, және де 24-7 кері байланыс. Ең кереметі, бүкіл сұрақтарыңызды мұғалімнен, яғни маманнан сұрап, сол мезетте сіздер кері байланыс, яғни өздеріңіздің сұрақтарыңызды жауап аласыздар. Курста не бар және қалай өтіледі? Сабақтар аптасына 7 рет, 3 рет грамматика, 4 рет практика. Интерактивті дайын 48 видео сабақтар доступ аласыз. Арнайы платформаға 6 айда 24 айға дейін доступ аласыз. Zoom-да бет-бе-бет сабақ өтесіздер. Арнайы 4 жұмыс дәптері беріледі. Арнайы кітап, практикалық тапсырмалар орындайсыз. Жұмыс дәптері дегеніміз, міне, мынандай жұмыс дәптері беріледі сіздерге, көрініп тұр ма? Практикум для начинающих А1. Егер де сіз нөлден бастап үйренгіңіз келсе, сіздерге басқаша дәптер болады, арнайы дәптер, базалық деңгейде болса басқаша рабочие тетради, және продвинутый уровень болса басқаша дәптерлер беріледі. Әр деңгейге байланысты арнайы сондай дәптерлер әзірленген. 200 видео эпизод диалогтар арқылы сіздер практика жасап үйренесіздер. Тақырыпқа негізделген мультфильм, фильмдер, әндер тыңдаймыз, көреміз. Және де оны бір айдың ішінде 4 рет кино талдау болады. Әр түрлі киноларды көріп, оны талдап, бір-біріңізге сұрақ қойып, және бұл өте қызықты форматта өтіледі. Қосымша 25 материалдар аласыздар, сұрақтарыңызға телеграмдағы ортақ чатқа қоясыздар. Мысалы, біреу бір сұрақ қойса, сіз де оның жауабын біліп аласыз. 2 мұғалім сабақ беріп қадағалайды, және 24-7 кері байланыс. Курс соңында осындай сертификат аласыз. Бұл Қазақстан Республикасының деңгейінде жарамды арнайы сертификат. Зарядка үшін мөрі бар, сіздің курстағы орныңыздың саны жазылады.